Уақыт өлшем бірлігі. Суреттерге қарашы, не бейнеленген? Дұрыс, сағат. Қалай ойлайсың, сағат не үшін қажет? Дұрыс, уақытты анықтау үшін. Сағаттар әртүрлі болады. Тілшесі бар және тілшесі жоқ электронды сағаттар. Қане, тілшелері бар сағаттарға мұқият қарайықшы. Бұл сағаттардың циферблаттары болады. Циферблат – сағаттың ішіндегі бөліктерге бөлінген шеңбер және цифрлар. Олардың бір-бірінен қандай айырмашылығы бар? Шеңбердегі ірі бөлік сағатты көрсетеді. Сағаттың кішкентай тілшесінің бір саннан екіншісіне өтуі бір сағатты білдіреді. Сағаттарға мұқият қара. Олардың қандай айырмашылығы бар? Бір сағатта 12-ге дейін сандар жазылған, ал басқасында 24-ке дейін жазылған. Өйткені бір тәулікте 24 сағат бар. Тәулік дегеніміз не? Сендер сағаттың жартысы ашық сары түсті, жартысы қара көк түсті екенін байқадыңдар ма? Өйткені тәулік – күн мен түннің жалпы уақыты. Уақыт өлшем бірліктерінде апта тәуліктен артық. Бір аптада 7 тәулік бар. Уақыт өлшем бірліктерінде ай тәуліктен артық. Бір айда 30 немесе 31 күн бар. Тек ақпан айында ғана 28 күн, ал 4 жылда бір рет 29 күн болады. Уақыт өлшем бірліктерінде жыл айдан артық. Бір жылда 12 ай, 365 немесе 366 тәулік бар. Бұл ақпан айына байланысты. Ақпан айында 29 күн болатын жыл кібісе деп аталады. Кібісе жылында 366 тәулік болады. Уақыт өлшем бірліктерінде жылдан ұзақ уақыт – ғасыр. Бір ғасырда 100 жыл болады.